Шамдар өшкенде ол ояу бесік тербеткен, мейірімін төгіп, қамтаған жайлы жөргекпен, айналдым тап сол бейнеден, келіс келбеттен, таппаспын іздеп, шартарап шарлап жер көктен. Жып-жылы жұмсақ, аялы сондай қолдары, сипаттап өтпес шумақтың мынау жолдары. Мүбәрәк жүзі ақ түскен әрлі самайы, кетпейді естен сырлы сөздері сондағы. Әлек боп жүрет әйтеуір қым-қырт тынбастан. Жазамын ана, тыңдашы саған тыңдастан. Жөн сілтеп ылғи көркем мінезбен міндейді, іспеттес сонау жұлдыздар басқан түнгі аспан. Жаратқан Жаббар ілімі дүлей тасқында, пайғамбар сөзі пендемін одан астым ба? Аллах елшісі хадисте баян еткендей, жұмақтың кілті ананың аяқ астында. Жырлайын бүгін көсіліп қолым талғанша, жыр жазам ана қайысып қалам қалғанша. Ардақты жанға арнап бір өлең жазбасам, көңілім толмай күйгелек басам барғанша. Төге бер, шабыт таси бер бүгін тарқама, парыз ғып тәңір, ананың жүгін артама. Өтелмес қарыз Меккеге сонау қадірлі, анамды салып апарсам дағы арқама. Саналы сөзі айтқан сол бір ақылы, анаға құрмет әрбір жан оған хақылы. Қадірлі досым, анаңды әсте жалғанда, дүниеге мынау әкелгеннен соң ақыры. Тірі кезінде қойып біл оның қадірін, жаратпас досым анаға қылған жәбірің. Анада пендеміз бақпай тұрмас мәңгілік, жасаурап жүріп қазарсың ертең қабірін. Адамзат міне ақыл ой түйгін бұл жырдан, түспесін досым соңында кейін ұнжырғаң. Разы болса анашың саған жолдас та, емес пе артық дүниеде сүрген мың жылдан.